Нұрислам аға, осы сізді Гугу Гаганы көрді дейді ғой, сол шын ба? А, Гугу Гага дейсің ба? Иә, шын ғой. Мәссаған, қай жақтан көрдіңіз сонда оны? Дәл осы біз отқан орманнан көрдім Гугу Гаганы. А, шынымен ба? Қалай сонда, айтып беріңізші. Жарайды, айтып берейін, тыңда онда. Бүгінгі біздің арнамыздың соңғы жаңалықтарына да келдік. Брукхейвен қаласына Гугу Гага деген құбыжық келді. Өй, Гугу Гага деген құбыжық келді дей ма? Өтірік қой мынау. Лай лай лай, тойға бармағалы көп болып еді. Бүгін тойға барамын. Қой, мен онда кете берейін, қазір кешігіп қалсам тағы. Нұрислам, балам, мен кетіп бара жатырмын. Мен жоқ кезде бөтен адамдар келсе, есікті ашпа, жарай ма? Аха, жарайды, уайымдамаңыз. Жақсы, кеттім мен онда. Бірдеңе болса, хабарлас. Мә, Нұрисламның да мамасы тойға кетіп бара жатыр екен ғой. Онда Нұрисламның үйіне барып қонайын. Ой, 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 далада жаңбыр құйып жатыр ғой. Қатып қалдым ғой. Нұрислам, Нұрислам, есікті аш, Нұрислам, Біреу келді ма? Нұрислам, Е, мынау- Нұрис. Мынау Адок қой. Е, Адок, қалай жағдай? Аш, жақсы, жақсы, мә, жарап кеттім ғой, дала дейтін су су, еще жаңбыр үстімде су су болып кетті, мә. Е, үйіңде отпайсың ба? Жаңбырлы күнде не бар көшеде? Қалай не бар көшеде? Көшеде жүрген жоқ қой, үйіңе келдім ғой мен сен. Үйіме келгенде енді түн болды дегендей ғой. Түн болды дегенде, иә, дұрыс айтасың, үйде мамашка жоқ, кетіп қалды тойға. А, сенің мамаң да тойға кетті ғой айтпақшы, менің де мамам тойға кетті бағана сол. Анау Али деген братанның тойы болып жатыр емес па ана жақта, иә? А, Соның тойына мен кетті. жібермей қойды, тойға барайын дедім, қал, қал, қал дедім. Маған айтты Сосын негізі, қалып барасың ба деп, бармаймын деп айттым. Қойшы, не қыламын ұйықта. Үйде жалғыз өзім жатпаймын ба телевизорды көріп. Мә, онда ше, бармағаның жақсы болды ғой, ё-моё. Мен айтпесе бар ғой, жалғыз қалып кетсем жаман болады ғой, ұры келіп, білмеймін әйтеуір. Ө, сен әлі қорқасың ба не жалғыз өзің қалудан? Күшті емес па жалғыз өзің қалу деген үйде? Өй, сен кішкентай бала екенсің ғой әлі жалғыз өзің қалудан. Ой, один домаға тоймаған бәле десе. Ө. Е, кеттік. Менің үйімдегі светті өшіріп келейікші, сосын сенің үйіңде қонайын мен, короче. Ой, шал, өшірсек өшіріп келейік сенің светтеріңді. Үйім қараса, үйім үлкен, баруға не қыламын, қойшы дедім. Ө, неғып өзің өшірдің бе едің? Жалғыз өзің. А, сен қараңғыдан қорқып тұрсың ғой, ә, қорқақ. Бәсе, Аяқтың болмайды қараңғыда қалуға. қорқасың ғой өйткені сен. Қаяқтың қорыққаны? Кішкентаймыз ғой біз әлі. Біз әлі не? Бүлдіршінбіз ғой. Сен ол Қумаш. бүлдіршін, мен бүлдіршін емеспін, мен уже үлкен жігітпін, қорықпаймын ештеңеден. Ой, бопты, үлкен екенсің. Так, свет болып толық өшіріп тастадым. Кеттік. Қайтайық. Құлтап қояйын есігімді, так. Е, мамаң келіп Болды, қалса, есігін есікті құлтап. аша алмай қалмасын, кілт сенде ма? Кілт ода да бар, менде де бар, кеттік. А, болды, болды, мамаң Ә, жаңбыр құйып жатыр, ё-моё, үстім су су болды ғой, ё. Всё. Негізі дала Үйіңді әдемі. құлтап қойшы. Е, как раз сенің де мамаң үйде жоқ, менің де мамам үйде жоқ, далада жүріп қайтамыз ба серуендеп жаңбырлы погодада. Ей, қумаш, ұйықтайық, болмайды, ертең бізге сабақ қой, бізге А, жаттау иә, жаттау бірақ керек сабақ бар әлі. екен ғой, иә. Бопты, ұйықтайық онда. Кеттік, Так, ұйықтасақ. есік құлтап қойсай. Е, есік құлыптағанда қоя берді, мама келсе өзі қиналып ашып атпай, өзі ашып кіре береді. Қумаш, болмайды олай. Ой, сен Есік құлтап қою керек. Ой, сен жаман қорқақ екенсің ғой, иә. Ой, бопты, жаптым есікті. Ой, кетші, қаяқтың қорыққаны, кеттік. Ұйықтайық, болды, ертең бізге азанда сабаққа тұрып кету керек. Е, сосын мен ше негізі азанда ерте ояна алмайтын әдетім бар еді ше, оятатын мама жоқ үйде, сен мені оят, мақұл, өзің ғана оянып кетіп қалмай. Болды, болды. Так, Ақыл. свет өшіріп қойса, ұйықтайық, болды, жатайық. Светті өшіріп келемін мен онда қазір. Ей, ей, тоқта, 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 мен де сенімен бірге барамын. Е, сен жынды ма, жата берсе жалғыз өзің, барамын ғой қазір. Қумашы. Ой, мынау. Мен просто сені уайымдаймын просто, досым болғаннан кейін. Қойшы, мені уайымдайсың ба? Мен уайымдамай ақ қой. Иә, мен сені уайымдаймын. Сен сияқты қорқақ емеспін ғой мен. Так. Ой, қорқақ, даланың свет қорқақ жарқырап дей берсін, бересің. иә. Мынаны өшіре салайық. Е, давай бірінші этажға жатамыз бүгін. Бола ма жатуға, ұрыспай ма азанда келіп көріп Не, қойса негізі бүгін? ұрсатшы, қойшы, өзіміздікіне бара берейік. Өзіміздікіне бара берейік та, сенің бөлмеңе барып жата берейік лучше. Кеттік, онда мынау светті өшіре салайық. Ө, мен онда осылай жата беремін. Адок, Мен бетін жауып жатамын мен. Адок, А? е, ыстықтанмадың ба? Сәл көрпені ашып жатсың. Жоқ. Немене өлі? Е, жоқ, бетін жауып жатамын мен, постоянно сөйтемін негізі. Ей, сен деген. Боп, жатсаң жата бер, өзіңе ыңғайлы болса болды әйтеуір. Мен онда осылай жата беремін. Давай онда мен ұйықтайын онда. Нұрислам, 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 Ау, ау. тұршы, Нұрислам, Е, Нұрислам. не қылды? Йо, ұйықтап жатқан едім ғой, енді әдемі болып түс көріп жатқан едім ғой, мә. Мен че-то ұйықтай алмай жатырмын. Ұйықтамай жатырмын деген несі? Е, ертең сабақ деп өзің айттың емес пе? Ұйықтайық, ұйықтайық деп, ұйықтайық енді. Мә, мына жақта біреу жүрген сияқты ше, білмеймін, мына терезеде біреу тұрған сияқты сезіледі саған, ондай емес па? Қумашы, йо, жатшы болды, ұйықташы. Ұйқым келіп отырды менің. Давай өзің ғой маған. Вообще ана жерде біреу тұрған сияқты сезіліп тұр маған, Нұрислам. Ой, бір, ой, бір қоймай қойдың ғой. Қане, қай жерде? Е, жақсы. Ұйқы. Мен қатты қысылып тұрмын, туалетке барып келейікші. Е, бара берсе өзің, соған бола мені оятып жатырсың ба? Соған бола дегенде ше, ана жерде біреу тұрған сияқты сезілді маған ше, Ой, саған бір адок сезілмеді қойшы, ма вообще? ұйықтаймын мен, давай өзің бара бер, Е, ұйықтаймын мен, давай. қумаш, туалетке барып келейікші. А, жүрші, жүрші бір, ой, бір сен де бір. Жүр, соған да. Еш бәле сезілмеді ма саған? Дауыс Ой, естілмеді ма? ұйықтап жатыр дедім ғой мен. Қандай бір бәле сезілген? Бол тез. Уф, Ой, кас, кас. не істеді ғой, бір әдемі ұйықтап түс көріп жатқан кезде ма, далада әлі жаңбыр жауып Е, тұр. Нұрислам, кетіп қалмадың ба? Ей, кетіп қалмадым, жынды ма? Отырдым ана жерде. А, Ей, бір сенде. не ғой, ертең жаттауға дайынсың ба? Жаттауға, иә, Мектепте? жаттауға дайынмын, дайын. А, Дайынмын болғанда дайын емеспін негізі ше, сол жаққа барған кезде жаттап аламын. Білесің ғой мені. А. Далада әлі жаңбыр жауып тұр ма? Е, Нұрислам, қасымдасың ба, кетіп қалған Ей, жоқсың ба? қасыңдамын, жындысың ба? Кетіп қалған жоқпын, осы жерде отырмын. А, әңгіме айтса әңгіме. Босай тез, қанша уақыт отырасың? Е, каз, каз, бола. Ой, Сүй, әңгіме, әңгіме айта тұрсай. Әңгіме, Иә. әңгіме, әңгіме, әңгіме жоқ менде. Ә, босай тез. А, күтсек, каз, Ұйқым каз, ашып каз. кетті. Ол жерсен күтіп отырамын деп адок. Не қылдың? Ка, ка, болам, болам. Ой, Әңгіме айтсай. Әңгіме, әңгіме деп қоймай қойған іс. Ә, босай, неғып отырсың, е, шықсай бол. Ка, күтсе, түсіп жатырмын ғой, е, құрсай, Ой. қорқасың ба, не қарап тұрсың? Ә, кете беремін онда, давай. Е, күте, каз, каз, болам, ка, кетпе, е, Бол тез, кетпе, давай, е. 10-ға дейін санаймын. Бір, Ка, көтін сүртіп алайын, екі, күте тұр. үш, Қолым жуып алайын. төрт, Болды, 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 бес. шықтым мен, шықтым, Аха, болды, шықтың болды, ғой, болды. кеттік. Ә, ұйқым ашылып кетті ғой уже, мә. Әдемі ұйықтап жатқан едім мен. Қалай ұйықтаймын қазір? Ұйқым қанып қалды уже, ұйықтай алмаймын мен енді. Өшір Свет, светті. свет жағып ұйықтай берейікші. Жоқ, қумашы, свет жағып ұйықтай алмаймын мен вообще. Ә, еш бәле, онда мен ше бергі бетіне жатамын, сен арғы бетіне жатшы, мақма. Ой, боп жата берші свет жағып. Жоқ, свет өшіп тұрады, но мен бергі бетіне жатамын, сен арғы бетіне жатасың. Ей, боп жата бер, давай. Ой, мен де сен сияқты көрпе жамылып жатайыншы онда. Жаттауға дайын тұр онда. Жаттауға дейсің ба? Е, жаттауға дайынмын ғой мен. Всегда дайынмын ғой. Тез тез жаттаймын мен, негізі жаттау болады ше, білесің ғой мен. Болды, болды, азаннан тұрғызамын. Давай, давай. Э, ха, ұйқым ашылып кетті бағана ма. Неғып ояттың бағана әп-әдемі ұйықтап отқан жерімнен. Уф. Ой, ұйықтайық, ертең сабақ. Нұрислам! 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 Э, э, Адок, сен ба? Нұрислам! Э, неғылды тағы? Біреу тұрған сияқты сезіліп отыр маған, Нұрислам. Е, Өте вообще, қорқынышты ғой. Адок, мә, Иә. ей, ұйықтаймын мен, давай, осы жолы тұрмаймын, еш жаққа бармаймын болды. Өзің барып бер, вот. Туалетке Е, барғың келіп, қумаш, тағы да біреу, біреу жүрген сияқты сезіліп Е, отыр. Е, сен ештеңе мен сезіп ондайларыңа отқан сен жоқсың ба? тағы да туалетке барғың келіп алдап отыр ғой, алдап отырсың ғой мені, біліп тұрмын ғой сен. Жоқ, туалетке емес осы жол. Короче, тыңдасай да отырып, мен саған бір әңгіме айтамын қазір. Анау өте қорқынышты, сол ұйықтатпай жатыр мені, короче. Тыңдасай. Дайынсың ба тыңдауға? Дайынсың ба болғанда, сен әңгімеңді тыңдап отыратын уақытым жоқ, мен ұйықтау керекпін. Жоқ, тыңдасай да, тыңдасай да. Ой, адок бір, сен де бір. Бопты, айтшы ал, не әңгіме ол? Е, Короче, біздің қалаға Гугугага келген. Гугу гага. Анау бар ғой. Иә, Гугугага адамдарды жейді, короче, түсіндің ба? Анау ма Аяз атаға ұқсайтын жаңалықтарда көрсетіп отқан? Иә, түрі ұсқынсыз ше, андай төрт аяқты болып жүреді өстіп. Қорқынышты бар ғой анау дейді. Қуасың ба, адок? Мынаны шын, шын айтып тұрсың мынаны? Без прикол? Иә. Е, қуасың ба, Иә. көрсетіп қой ол. Е, қаяқтың өтірігі? Е, сен, Сен не айтып тұрсың? сенесің ба сонда сол Гугу гага дегенге? Иә, сенем, қуасың ба сен? Адоге құтшы бар, е, қорқақ. Е, тоқташы. Сен үйіңнен сол Гугу гагадан қорқып келген жоқсың ба? Жоқ, вообще Адок, қорқақ, бәсе, сен сол үшін келгенсің ғой. Әшейінде іздемейсің ғой, мен негізі ойнауға шақырсам шықпайсың. Ой, мен де Ой, айтып отқан адок. ақымақпын бар ғой. Ой, Е, бопты, ақымақсың, ұйықтай иә. салайықшы, ё-моё. Е, тоқта, е, тоқта. Ұйықтай салайықшы деп қояды Не? ғой. Сен Гугу гагадан қорқып келгенсің ғой, мойындашы. Мойындамаймын. Мойындай, қорықпайсың ғой, иә? Қорықпаймын мен. Болды, ұйықтайықшы, Қорықпасаң- болды, болды. Мен де, мен де қорықпасаң- ақымақпын бар ғой саған айтып отқан, Жоқ, ё-моё. тоқта, тоқта, ей, тоқта, тоқта. Қорықпасаң, онда сен өзің жалғыз өзің Болды, жат. болды, ұйықтап қалдым. Мен басқа комнатада Е, ұйықтаймын. тоқта, е, тоқта. Е, қайдасың сен? Осы жақта ұйықтаймын мен. Нұрислам. Е, қайдасың, Нұрислам? Нұрислам, қайдасың? Е, анау, анау, е, е, адок, не істеп жүрсің? Қайдасың, е, Е, Нұрислам? неғықтым? Ей, Нұрислам, қайдасың? Ей! Қап-қараң көрінбейді. ей, Қайдасың? ей, тұрма мына Ой, жақта. бля. Ей, е, анау құлап қалған несі? Адок, ей. Басым, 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 ай, ё-моё. Ой, бұл адок. Е, свет қоссай көрінбейді не вообще. Е, ұйықтайықшы, болды. Е, сен қорықпаймын дедің ғой бағана ғана маған. Өзің жата берсе бар. Сағат, сағатқа қарасақ қанша болған, ертең сабақ бізде. Болды, е, ұйықтайық, е. Дұрыс қой, ұйықтаса енді бар, мен өзім басқа комнатада ұйықтаймын дедім ғой. Ө, неғып бүйтіп жатсың? Сен айттың ғой, қорықпаймын дедің ғой. Қорықпаймын, дұрыс. Енді қорықпасаң жалғыз өзің жата берсе. Е, давай, короче, адок онда. Өзің ұйықтай Е, бер. е, Басқа е, комнатада болмайды, ұйықтаймын. болмайды, бірге жату керек, қуасың ба сен? Бірге жатқанда сен айттың ғой, Güzel. қорықпаймын дедің ғой, өзің жата берсе бар. Ой, бопты, сен, сен үшін қорқа салайын, давай, болды, жата салайық. Бәсе, қорқақсың Болмайды, ғой сен. ертең сабақ бір жағынан бізге. Жарайды, ұйықтайық онда. Ә, ұйықтайық болғанда мен ұйқым ашылып кетті ше, мен қалай ұйықтаймын қазір? Адок, А, ұйықтап қалдың ба? жоқ, а чё? Мен ұйқым ашылып кетті ше, че-то. Ұйықтай алмай жатырмын. Енді Енді болғанда ма, бір бәле істеп тұрайықшы ұйқым келгенше. Не істейміз? Білмеймін. Ей, менде бір идея бар, Адок. Қандай идея? Е, сенің үйіңде мамаң жоқ, ә? Жоқ үйде. Папаң, ағаларың барлығы кетіп қалды ғой, ә, тойға. Бәрі кетіп қалды. Е, менің де үйімде ешкім жоқ. Енді? Е, анау Гугу Гага деген бар емес па, орманда да жүретін ше бағанағы. Е, соны орманға Неге барып айтып отырсың? тексеріп көреміз ба, сол орманға барып Гугу Гага бар ма, жоқ па? Тоқта, сен не айтып отырсың? Қуасың ба сен? Ей, енді өзің айттың ғой бағана, шын шын деп, соны тексерейік те енді барып. Әлде қорқасың ба? Е, қуасың ба? Бармай ақ жеп қояды ғой. Қорықпасаң да, қорықсаң да жеп қояды ғой сен. Сосын не істейсің сен? Жеп қойды, сосын не істейсің ал? Жеп қойды деген нәрсе, сен қорқасың ғой онда, жеп қойды деп қорқып жатсың. О, тупой, тупой, ей. Ойласай, сен жеп қойды, сен қорықпай бардың, сені жеп қойды. А, И потом значит- сен не істейсің? Значит, сен қорқасың баруға, иә? Ой, қумашы, ертең барайық, күндіз барайық, давай. Күндіз емес, мен өзім барам. Қазір барамын мен, давай. Өзің жата бер онда, мен кеттім. Е, қума, е, Как раз, қума, е. атсаң Қуасың ба, кет, барайық баруға бірге. Е, барсаң бара бер, бармаймын мен. Давай онда, Ұйықтаймын кеттім мен өзім. Өзің жатсаң жата бер. Эх, мә, орманға алыс қой, мә, жалғыз өзім жаяу барып. Е, тоқта! Не болды? Е, жатсай ба, бармаймын дедің ғой сен. Е, мен сенімен барамын деп шештім, короче. Қорықпаймын мен негізі, өз өзім дәлдеймін қорықпайтын. Жүр, кеттік. Ойбай. Мазамды алып қойдың сен, Е, конкретно бар ғой. сен бар Қорқасың, ғой. қорқасың, қорқасың. Е, деп қойшы, кәдімгі. Болмайды қорқақ. олай. Сен өзің үйде жалғыз өзің қалуға қорқып келіп жатсың ғой менің қасыма, мойындашы. О, көтек, жүр орманға. Ой, Намысыма тиіп Адок, отыр ғой анау. Жүр, давай. Адок өз. Мен ба қорқатын? Иә, сен Құры, кет бар. үйде жалғыз өзің қалуға Жүр қорқып келе орманға. жатсың ғой. Қайтып шақырасың Гугу Гаганы, айтшы ал. Е, Қайтып тоқта. шақырасың оны вообще? Гугу Гаганы шақыру үшін магазиннен заттар алу керек. Гугу Гаганы шақыруға керекті заттарды. Кеттік магазинге. Сен қаяқтан білесің оны қайтып шақыратын? Ей, көрмедің бе не бағана телевизордан? Ол жағын көрмедім, бірақ біздің қалада жүр деген естідім, болды. Е, бағана мен жаңалықтардан көргенмін қалай шақыратынын. Кеттік, мен білемін Қалай қалай сонда? шақыратынын. Магазиннен Е, заттарды сен алу керек. қуасың ба? Ей, негізі өзім жалғыз өзім барып шақырамын деп ойлағам, өзің ғой келіп қалған. Жарайды, қасында Е, жүре бер. е, қой, ертең күндіз істейік, күндіз Е, ол шақырайық. Гугу Гага Түнде күндіз көрінбейді жүрмейді ғой ол. әйтпесе. Ол күндіз жүрмейді, тек түнде жүреді ол. Ё-моё, үстім су су болып кетті ғой ау. Ей, осындай погодада жүрген ұнайды маған. Рахат қой, қалай? Жаңбыр, жаңбыр астында. Ауырып екеуміз қаласың. ғана. А, ар жақ өртеніп Е, жатыр. мына жақ өртеніп жатыр. Е, барма ол жаққа, қайтайық, қайтайық. Не болып жатыр мына жақта? Баруға болмайды ол жаққа бізге. Е, Адо, кіріп кетеміз ба ананың ішіне? Қумашы, қайтты. Мә, кірсең өліп қаласың ғой Ка дағы. бізді, ка бізді кінәлап жібереді. А, ка, бізді ұстап, өртеді деп өртеп ойлап жіберді қалады. деп ойлап, А, қайт. онда қайттық, қайттық. Магазин қаяқта, өзім ұмытып қалдым ғой. Магазин аяқта. Так, мынау ма магазин? Магазин Иә, ашық. осы ғой магазин. Түнде де ашық бола бере ма не бұл? Түнде де ашық бола береді, иә. Кет, Бізге- қаяқта хот-дог, бізге мудог андай деп отқан, хот-дог айтып керек отқан не керек бізге өзі? Сол Гугу Гага, короче, хот-дог жақсы көреді, сол хот-дог сатып алу керек бізге мына жақта. Хот-дог қаяқта өзі? Мә, пицца, пицца, пицца жегім келіп кетті ғой. Мә, қарным ашып кетті ғой түнде. Пицца жесек просто жүгіре алмай қаламыз да. Иә, бірақ Орманға жеге болмайды ғой тез бізге. жету керек Так. бізге. Так, мына жақта хот- Хот-дог, О, хот-дог, міне, хот-дог, міне, міне, хот-дог қайда? Міне, міне хот-дог. О, давай ал. Біреуін алып алайық. Біреу жетеді, екеу жететін шығар. Жетеді, жетеді, кет. Осыны алып алайық та. Кассирша қайда? Кассир жоқ қой мына жақта. Е, онда алып қашып кете салайық та, как раз ешкім жоқ. Ей, қума, болмайды олай. Камера бар ғой бұл жерде, мен төлей салайын немен, карточкамен. Ей, білмей қалады біз екенімізді. Хот-догқа бола іздемейтін шығар. Ей, басың істей ма, болмайды олай. Ей, жарайды, төле. Бізді өйтіп анашымыз тәрбиелеген жоқ қой. Давай, мен төлей салайын. Төле, төле, бопты онда. Сенің ақшаң ғой. Бопты, бара бер онда сен. Давай. Так, болды, төлеп болдым. Кеттік. Мә, дала дейтін суық болып тұр ғой бүгін, погода жаман болып тұр, Жаудап ё-моё. жатсың ба не сен? Хотя бы жаңбыр жаумағанда ғой. Сен, по идее, қорқып жатқан сияқтысың ғой, содан кейін жаудап жатсың сен. Эх, сен де қоймайсың бар ғой. Қорқақтар сондай жаудайтын. Тисе ғой. бересің. Көп жаудайды қорқақтар негізі соны. Ертең ауырып қаласың. Ей, қорқақ болған қиын ғой енді. Так, орманға келдік. Осы орман еді ғой, иә? Хотя бы костер жағып қойып отырайық та. Отты ма? Отты. Жаурап кеттім әйтпесе. Давай, давай, Иә. жағып алайық. Сен жаурап отқан жоқсың ғой негізі ше, сен қорқып отырсың қараңғыдан ше, сол қараңғыдан Қаяқтың қорқып жаурап отырсың. отырмын мен кәдімгідей. Ой, мойындамайсың сен. Е, хот-догты қойып алайық та кесей. Бер өзің, жаурап кеттім мен. Ой, қорқақ. Орта бер, өзім қоямын да. Так, онда Ух, мына жерге жылысына, қояйық. жылысына, жылысына. Ух, қолым, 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 қолым. Гу гага. Мына жақта отырып әңгіме Ух, айтайық қолым онда. жаурап кетті, ё-моё. Қолым жылытып алайын. Так, Негізі так, мойындашы, так, Адок, сен все, қорқып келдің қолым ғой менің үйіме, жылыды. иә? А? Негізі мойындашы, менің үйіме қорқып келдің ғой сен, ә? Қуасың ба, кішкентай балаға болмайды үйде жалғыз қалған. Мен күнде өйстіп жалғыз өзім қаламын ғой. Мә, сонда бәрібір ма не? Конечно, енді мен үлкен жігітпін ғой қазір, қорықпаймын ғой ондай. Гу гага, гу гага, елес, мелес дегендерден. Қумашы, жас, жасың 18-ге келгенде жоқ, сен әлі 11-десің ғой, не айтып отырсың, кетші. Ей, 11-де болсам да мен қорықпаймын ғой. Эх, Эх. боксқа қатысқам ғой. Қашан? 2 ай боксқа қатысқам, Мал- білесің ба? Ештеңеден қорықпаймын. Гугу гага келсе бар емес па, көрсетейін ба? Молодец. Қалай қалай бокстан үйренгенін көрсетейін ба саған? Давай, давай, көрсетші. Нан қара. Ус, ус, Ыс, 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 бір, бір, екі, бір, екі, раз, два, боковой, пешін, пошын, пешін, пошын. Көрдің ба? Кана. Қалай, қалай ұрып жатсың өзі? Е, осылай ұрады ғой. Өзің осылай да алмайсың ғой, кетші бар. Ыс, ыс, ыс. Дұрыстап ұрсай, дұрыстап былай. Бір, бір. Ей! Ей, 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 Адок. Ей! Ойласай. Қуасың ба сен? Ей, өзің Мен ғой ұрып келген. жіберген несі? Ей, өзің ғой келген. Мен саған Стойканы дұрыстап берейін десем, йо, кетші бар, Ей! йо, мені ұрып жіберетін Ыс, несі? ыс, ыс, ыс. Қазір анау кесін осылай. Бытшын шығарамын ана Гугу Гаганың. Шыға бер, шыға бер. Ой, қумаш, жеп қояды ғой сен. Ыс, ыс, ыс. Қумашы қаяқтан жеп қойғаны, тиісе алмайды да маған. Ыс, ыс, бір, бір, екі, бір, екі, Мен бір, екі. дейтін, Раз, мен два, дейтін, пеш, білесің ба, пошын, биге пошын. қатысып жүрмін ғой мен. Биге? Ой, би, би көмектесе ме саған? Ей, ана жақта қыздар көп. Би, и, а, а. Ой, би деген дым пайдасы Нурис, жоқ. артыңа, артыңа Ыс, қара, ыс, Нурис. бір, бір, Нурис, екі, пешін, пошын, артыңа пешін. қара. Е, қаяққа кетіп қалдың? Ей, ей, Адок, қаяққа, анау құлама кетіп қалған несі? Адок, мынау кетіп қалған несі, құламай. Ей, бопты, ана жалғыз өзім күтемін. Ана хот-догым не болды өзімен? Е, Гугу Гага? Е, Гугу Гага, бері кел. Мә саған, мә саған, мә саған, ыс, ыс. Е, е, мынау, мынау өліп қалған жоқ па, е? Е, Гугу Гага дегендерің осы ма? Бір ударыма да шыдай алмай қалды ғой менің. Ха, Гугу Гаганы ұйықтатып тастадым мен, қараңдар. Е, Адок, е, Адок кетіп қалған несі? Адок шақырып келейінші мен. Е, қайда, Е, қайда? Адок! Қайда? Адок! Қаяққа кетіп қалдың, Адок? Мен төбедім. Қайдасың сен? Е, Адок, ана Гугу Гаганы бытшын шығарып тастадым мен. Е, не істеп Көтін жүрсің? айырам. Е, Қайда? не істеп жүрсің, ей? Тоқта бол, тоқта. А! Е, ей, тиіспе деймін. Е, сен қатыгез Неге? екенсің ғой, е. Өйтіп қинамасай. Е, қарасай. Қинамайса деген емес, Е. қуасың ба, өлтіріп тастап. Е, Адок. Не? Е, сен бағана не дедің маған? Онша емес деп дұрыстап ұра алмайсың дедің ба? Мен саған айттым ғой. Ей, Стойкаңды дұрыстап берейін деп. стойкаң дұрыс емес дедің ба? Мынаны бір ұрып ұйықтатып тастадым ғой мен бағана. Көрдің ба қандай мықты екенімді? А че, мынау натуре құлап қалды ма? Е, сен ұра алмайсың бұны ше, мен сияқтырақ. Сен духың жетпейтін шығар дейді ұруға. Мен пышақ, пышақ алып келдім ғой мен дейтін. Ей, кәдімгідей сен пышақпен, сонда садақпен ғана ұра аласың, өзің ұра алмайсың ғой, күшіңді. Ө, қаяқтың атайын ба? Ой. Көресің ба? Атып көрейін ба саған? Е, атқан несі, қумашы. Е, сен сонда ертең көшеде біреу тиіссе не тұрасың ба, не садағымен атамын деп. Өзің күшің жетпей ма не? Жаман тиеді, көресің ба? Е, ұрып ал, ей, қуасың ба? Өмір бақи Ей. садақпен жүрмейтін шығарсың. Е, Ертең оны біреу қоя тиісіп берші, қалса. саған не болды енді, не істейміз мынаны? Е, не істейміз деп болды ма, қайтамыз ба? Мына Гуглға бірінші шығарып тастадым ғой, ертең бәріне мақтанатын болдым ғой. Мә, ана класстағы Ого. балдарға айтсам сенбейтін шығар, құлап тастадым деп, ә. Видеоға түсіріп алайын ба? Менде телефон бар. Ей, видеоға түсірген несі, ертең бір жерге тарап кетсе. Е, бірақ бір жағынан қыздарға мақтанамын ғой, ә, видеоға түсіріп ал. Давай, түсіріп алшы, түсіріп алшы. Давай, бірге тұрамын мен. Давай, давай, давай. Қос камераны. Тұр, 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 тұр. Ассалаумағалейкум, достар. Короче, мен бүгін Гугу Гаганы бір удармен ұйықтатып тастадым. Қараңдар, Гугу Гаганың бытшын шығарып тастадым мен. Ха! О, о, давай, давай, ұр, ұр, ұр. Мынаны қараңдар. Ыс, ыс, О. бір, бір, екі, бір, екі, ыс, ыс, раз, два, пешін, пошын, боковой, Мә, боковой. миллион просмотр, Көрдіңдер миллион ма? просмотр жинайды. Быт, бытшын шығарып тастадым Гугу Гаганың. Мә, ана тиктокқа саламыз, рекке кіреді мынау. Ха! Блогер боламын мен. Тіркеліп кетіңдер, лайк басып кетіңдер. Болды, жаңалыққа шығады, лям, лям просмотр и лайк, подписка. Өзімде селфи, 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 Е, селфи, селфи. Адок. Нұрислам, тұр, давай. Адок, енді сен ұтсай ананы. Мен түсіремін енді телефонға. Сен ұтсай. Давай, давай, давай. Давай, давай. Так. Ей, ей, қолмен ұтсай, қолмен А? ұтсайшы. Қолмен ұтсай, қорқасың ба не бөле? Қойшы, қолмен ұстағым келіп тұрған жоқ, на, фу, бля. Ей, сен қорқасың ғой, қойшы. Ей, анау тұрып кетті. Ей, Анау тұрып кетті. ұр, ұр, ұр. Абайла. Е, Ұр. ұр, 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 Ұр. давай, давай, давай. Ей, Ей, ей. Нұрислам, ұстамаған несі сен? Нұрислам, Ей, алып кетті. тоқта. Нұрислам, құтқар. Ей, тоқта Нұрислам, деймін. құтқар деп, ей. Ей, тоқта. Мынау. Нұрис. Ей, тоқта деймін, ей. Ей, тоқта деймін мен саған, ей. Е, анау қайға кетіп қалды? Анау қайда бұтылып кетті? Е, мына жаққа кетіп қалған шығар, мына жақты көрейінші. Ей, Гугу Гага, Ади. Е, анау Адок ұрлап кетті. Эх, қандай видео салсам да рекке кірмейді. Болмаса ютубты тастай салам ау деймін. Ей, мынау Нұрислам аға емес па? Неге жалғыз өзі мұңайып отыр, қазір сұрап көрейінші. Нұрислам аға, неғып мұңайып отырсыз? Неге мұңайып отырсың дейсің ба? Мен сол ютубқа тырысып күнде видео салып жүрмін, бірақ ешқандай видеом лайк, комментарий, подписчик жиналмайды. Енді сәл күтсеңізші, активіңіз көтеріліп қалатын шығар мүмкін. Ой, қойшы, күтіп күтіп шаршадым уже, ютубты тастаймын мен. Ей, тоқта, осы видеоны көріп отқан адам лайк басып, комментарий жазып кетсейші, ютубты тастамайсың ба? Ой, қойшы, лайк басып, комментарий жазған күннің өзінде маған ешкім тіркелмейді ғой. Білесің ба, 95% адамдар менің видеомды тіркелмей қарайды ғой. Енді айтсай, осы видеоны көріп отқан адамдар лайк басып, комментарийға «Нұрислам аға, ютубтан кетпеңізші» деп жазып, сосын тіркеліп кетсе, ютубтан кетпейсің ба? Енді тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып қолдап жатса, конечно, кетпеймін ғой ютубтан. Вот көресің ғой, осы видеодан кейін адамдардың барлығы саған лайк басып, комментарий жазып, каналыңа тіркеліп кетеді. Білмеймін, бәрібір қолдамайтын сияқты мені ешкім. Бірақ егер осы видеоға 5000 лайк жиналса, келесі видеоны сразу шығарамын.